Алматыда 52 жастағы азамат батпаққа батып қайтыс болды. Қазбек Тұрғанбековтің өлі денесін полиция қызметкерлері кеше таңғы 8-дің кезінде батпақтан аршып алған. Марқұмның көршілерінің айтуынша, бұл жол жөндеу мекемесінің жолды қазып ашық тастап кеткен шұңғырларына құлаған алғашқы адам емес көрінеді. Сартоғай көшесіндегі 21-ші үйде тұратын азаматтың денесін батпақтан аршып алғанда, саз балшықтан түр тұлғасы көрінбеген адамның кім екенін алғашқыда полиция қызметкерлері анықтай алмады дейді тұрғындар. Кейін үйлерінен су алып шығып, беті басын жуғаннан кейін таныған. Жайсыз хабарды естіген кейбірі көрген көршілер жағасын ұстап отыр. Тәртіп естідім я, түске таман сол 11-12-ге таман естідім. Көрші батпаққа жығылып қайтыс болып кетіпті деп. Bir adam ölüp ana batpakka batıp bir adam kaytıs boldı. Bugün minekesi onu alıp getti. Yendi munday jağday bilmeyim bul. Soğuz kezinde de dağı osunday kinşilik körgün jok edik. Мұндай сұмдық жағдайдың алдын алуға болатын еді дейді Сартоғай көшесінің тұрғындары. Жол жасаймыз деген компания төтенше жағдайды қолдан жасап отыр. Яғни қазған шұңқырларын көмбей ашық тастап кеткен. Сондықтан ойықтың қай жерде екендігінен хабарсызбыз дейді. Айтуларынша ауыл үйдің балалары бұдан бұрын да бірнеше мәрте батпаққа батқан. Мектеп оқушысы бір бала мына жерге түсіп кетті ямаға. Көрші бала екеуміз әрең шығарды, соң мына жерге батпаққа батып кеткен. Айсы біз шықпасақ өледі олды. Ол оның ішінде көміліп жатып қалады, атаңыз іздейді, оны қайдан табамыз біз, дұрыс па? Бізде де қорқыныш бар ғой, енді қорқамыз. Түнде даже түнде неге қонаққа бара алмаймыз, қайтып келу қапасына. Қай жерде теске түсіп кетеміз, қашан түсіп кетеміз, не ол деп. Ойық көп. Ал қайғылы хабарды тілшілерден естіген Алатау ауданының әкімі болса, бұл жолға комплекс строй жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жауапты екенін айтады. Бірақ Қазбек Тұрғынбаевтың батпаққа батып қайтыс болғаны расталса ғана мекеме кінәні өз мойнына алады дейді. Маған әлі информация түскен жоқ. Онда информация түсетін болса, қазір орынбасарымыз жібердім мен сол жерге, соны ішкі істерді қазір жіберіп отырмын. Информация түсетін болса, ол азаматтың семьясы бар болса, если сол құрылыс мекемесі кінәлі болатын болса, сотқа беруге, іс қозғауға бүкіл мүмкіндік материалдық көмегін жаңағыдай. Бүгін таңертең марқұмды жақындары мен көршілері ақтық сапарға шығарып салды. Бірақ жерлеу рәсіміне жолға жауапты мердігер компанияның өкілдері келмеді дейді көршілері. Ал түс қайта әкімдіктен келген жұмысшылар бірді екілі батпақ үйлерін сыртқа шығарып жатқанын айтады. Ирина Советжанқызы, Гүлжайна Өмірбек, Данияр Сүпов, Информбюро 21 арна, Алматы.